Павлодар қаласында ертең еліміздің 4-ші паралимпиада ойындары басталады. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы жарысқа биыл 594 жан қатыспақ. Еліміздің әр өңірден келген спортшылар паралимпиадалық спорттың 7 түрі бойынша бақ сынайды. Жарыс шымылдығы бүгін Павлодарда жылдағы дәстүр бойынша ашылды. Біз бірінші рет қатысып отырмыз. Көңіл-күйіміз жақсы. Өзіміздің қарсыластарымызбен бірге дайындалып отырмыз қазір. Обалды бар әбінде. Тырс көреміз енді. Қарсы алып отыр. Керемет қалай екен аралап көрдік. Енді ашылып отыр. Ертеңнен бастап жарыс басталады. Құдай қаласа қолдан келген істейміз. Айжан Жақұлаева мен Арман Ұласов Павлодардағы паралимпиада ойындарына қатысу үшін арнайы Шымкент қаласынан келген. Олар арбада отырып билеу спорты бойынша сынға түспек. Соңғы жылдары елімізде мүмкіндігі шектеулі жандардың спортқа қызығушылығы артуда, дейді мамандар. Павлодарда өтетін 4-ші паралимпиада ойындары бір аптаға созылмақ.